Так, мында бізде Camry 2014 байқайсыздар ма, достар? Міне Camry, мына жақта Toyota Prado. Camry өте көп, е? Сіздердің қалада Camry осында көп па? Оны жаза кетіңіз комментарийға. Кім қай жақта қандай машина мінеді? Так, 2014 бензин 2.5 137 миль, 9 миллион 700 сұрап тұр екен. Сұр түстес. Аяқтары жақсы. Жалпы. Есе комплектация. Осындай автокөлік. Жаман емес. Бағасы 9 миллион 700. Мынау бізде енді Ravon. R4 Cobalt десек те болады. Енді екеуі бір ғой, негізінде бір машина деп айтсақ болады. 2017. Жалпы осы екеуі Cobalt пен бір ма жалпы? Мен қазір бір деп айтып отырмын. Сыртқы келбеттері бірдей болғанмен, мүмкін ішкі басқа жерлерінде бір айырмашылық бар ма екен әлде? Кім осы Cobalt или болмаса Ravon мінеді? Қандай айырмашылығы бар, жаза кетсеңіздер комментарийға. 2017 газ бензин 1.5 157 мың пробег, 5 миллион 350 дейді. Автомат коробка. Сыртқы жағдайынан есіктің тұсынан бір мятина көріп тұрмын. Артқы есіктің. Сосын лобовой ауысқан ба деймін жалпы. Оны точно қарау керек. Мен эксперт емеспін. Мен сіздерге тек контент түсіріп беруші адаммын. Сондықтан оны алатын болсаңыз автоэкспертпен келсеңіз де болады. Хайс автокөлігі сатылады екен. Бұл базарға келе бермейтін автокөліктер ғой. Автобазарда бұларды көп көрмейсің, бірен саран көріп қаласың. Бұл автокөлік жаңа екен. 22 жылы шыққан, 30 километр дейді. Бар жоғы жүргені 24 миллион. 10% төлеп, жаңағы 2,5 миллион ақшаңыз төлейсіз де бұл автокөлікті алып кете аласыз. Бұл енді автокөлікті бізде мына жаңағы мұнайшыларды тағы бір үлкен компанияларды алып жатады адам тасу үшін. Басқа енді қалааралық орындарға білмеймін, сізге қандай мақсатта керек болатын. Ресторандарға керек шығар. Жалпы. Так, мынау бізде Sonata 2016 2.4 140 миль 7 миллион 500. Осындай ақ Sonata бар екен. Бізде Sonata 2008 4 миллион 600. Қараңызшы. 2008-2016 арасы 8 жыл. Енді мына Sonatаның келбеті өте керемет. Ravon XR3 дейді. Бізде так 126 мың пробегпен 1.5 объем 5 миллион 300 бағасы. Велюр салонда. Так, Gentra Optimum газ бензин 1.5 188 3 миллион 700. Естімше осы машина автокөлік жаңағы таксиге жақсы дейді. Солай ма? Егер білетін болсаңыздар комментарийға жазып кетіңіздер. Devo Gentra. Мынау деген енді керемет екен артында. Так, Chevrolet Cobalt 2020 газ бензин 1.5 70 мың пробег, 6 миллион дейді Cobalt. 6 миллион. Kia Cayenne Қайрат Нұртастың автокөлігі деп бір шуладық. Өзім де расымен алғаш көргенде сондай бір ой келді. Cayenne деген. Сөйтсек бұл Kia деген жаңа логотип екен Kia'ның. Kia Rio 2022 23 мың пробег 1.6 10 миллион 350 бағасы. 23 мың пробег деген білмеймін, енді біреу бір жыл жүреді, біреу
жаңа автокөліктің аты жаңа автокөлік сияқты жалпы. Сіз қалай ойлайсыз, 10 миллионға осындай Kia автокөлігін или Toyota Camry 2014 жылға? Комментарийға жаза кетіңіз ойыңызды. Kia Cerato Азия авто дейді. Бұл өзімізде шығарылатын автокөліктер. Бұл автокөліктің бағасын қазір көреміз. Kia Cerato 2018, бензин 36.000 километр, 9.750.000 дейді. Автомат коробка. Осындай автокөлік бар екен. Жалпы жағдайы жаман емес. Сұр түс машина маған өзі жалпы ұнайды. Сұр мен қара әдемі қылып жасалған екен. Комбинация болып. Hyundai Elantra 2017, екілік, 70.000 пробег, 8.350.000. Мына бір автокөлік Toyota Yaris 22. Бұл Yaris'тан өзі решеткасы үлкен ба деп қоямын. Yaris'тің түрі. Сізге осындай Yaris ұнайды ма? Комментарийға жаза кетіңіз. Менің ойымша бұл Yaris'қа решеткасын аздап кішірек қылса дұрыс болар ма еді деп ойлаймын. Арт жағы өте әдемі жасалған екен. G комплектациясы екен Yaris'тің. Салоны әдемі, велюр. Бағасына келетін болсақ 13 миллион 2022. Жаңа автокөлік 60 километр жүрген. Мына бір автокөлік Hyundai Elantra 21, 13 миллион 500, 10.700 миль жүрген екен, екілік қызыл түстес. Elantra'ның бағасы 13 миллион 500. Мына бір автокөлік Elantra Hyundai 2014, 7 миллион 150, 115.000 километр жүрген екен. 1.6. Hyundai Sonata 2015, 2.4, 8 миллион 550 дейді. Hyundai Sonata 2011, 6 миллион 500, 2.4, 163.000 пробег. Бұл автокөліктерді тағы да ескерте кетейін, 10% төлеп сіздерде кез келген осы жерде тұрған автокөліктің 10-нан 30-ға шейін пайыз алғашқы жарнасын төлеп алып кетсеңіз болады екен. Мен байқап тұрмын, сатуға тағы да көліктер менің осы тұрған кезде келіп жатыр. Сатып алып жатқан адамдар да бар. Енді оның барлығы менің ойымша автокөліктердің жағдайына байланысты. Қазір екінші мына айдалған автокөліктердің арасында өзіңізге бір жақсы әдемі автокөлік табу біздің еліміздегі автокөліктердің арасынан қиын деп ойлаймын. Сондықтан енді адамдар кейбір кісілер бірінші автокөлігін алып жатады. Сондықтан осы автокөлік алуда қателескілері де келмейтіні әрбірімізге түсінікті. Сондықтан мен ойлаймын, автокөлік таңдаған кезде мұқият қарап, барлық документтердің заңды екенін, барлық жаңағы доп оборудование дейді ғой, газ баллоны тағы да басқа бір оборудованияларына қойылғандығы туралы құжаттарының түгел екендігін көз жеткізіп барып, ешқандай жаңағы налогта ешқандай жерде бір төлем жасалмағаны туралы сондай анық көз жеткізіп, автокөліктің жағдайын қарап барып алғаныңыз дұрыс деп ойлаймын. Менің мақсатым сіздерге осы автокөліктерді көрсету болды. Бүгін мінекей осы бір автосалонға келіп кішігірім көліктерді қарадық. Енді комментарийға жазыңыз, қандай көлік сізге ұнады, қандай көлік туралы қандай пікір айта аласыз. Ол бәлкім сізге жаңағы танысып болғанмен басқа кісінің білгісі келетін шығар. Сондықтан сіздің пікіріңіз арқылы басқа адамдар өздеріне
Иә достар, бұл автосалонда көлікті бір күннің ішінде өзіңізге рәсімдеуге болады екен. 10% жарнаңызды енгізсеңіз, сол бір күннің ішінде таңертең кіріп, сол уақытта алып кете аласыз. Не болса, жаңағы трейдингмен келетін болсаңыз, автокөлігіңізді өткізіп, өзіңізге ұнаған автокөлікті теуіп кетуге бір күндік сіздің уақытыңызды алады екен. Сондықтан ол да менің ойымша жақсы ұсыныс деп ойлаймын. Бұл автосалондың егер де көліктері ұнаған болса, қандай да бір көліктері ұнаған болса, комментарийға жазыңыз. Көргіңіз келетін автокөліктерді салатын боламын. Қоштаспаймын. Мен сіздермен біргемін. Менің каналымды қолдап, комментарий, лайктарыңызды аямаңыздар. Так, достар, алдында білесіздер ғой де, сіздермен каналымда бар осы Toyota автосалонын келіп түсірген болатынмын. Бұл жерде бізде әртүрлі автокөліктер бар, көріп тұрмын. Мен сіздерге тағы да Алла қаласа келіп мына бір тұрған автокөліктердің барлығын түсіріп, бағаларын айтып, қанша екенін көрсетіп кетемін Алла қаласа. 1-2 күннің ішінде. Сондықтан менің каналыма тіркелмесеңіз тіркеліп, каналымды қолдап, комментарий жазып, лайктарыңызды аямаңыздар.